Алғашқы ақпарат Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаев биылғы жолдауында дәстүр мен мәдениет бұл ұлттың генетикалық коды. Қазақстандық мәдениет еліміздің барлық азаматтары үшін патриоттық өзегі болуы қажет деп атап көрсеткен болатын. Бүгін қаладағы тарихи мәдени этнографиялық орталықта мәдени саясаттың ұзақ мерзімді тұжырымдамасы жобасын талқылауға арналған жиын болып өтті. Толығырақ келесі бейнематериалда. Мәдени саясаттың ұзақ мерзімді тұжырымдамасы Қазақстан Республикасының президенті Нұрсұлтан Әбішұлы Назарбаевтың «Қазақстан жолы 2050 бір мақсат, бір мүдде, бір болашақ» атты 2014 жылғы 17 қаңтарындағы Қазақстан халқына жолдауын іске асыру мақсатында әзірленген болатын. Бүгін қаладағы тарихи мәдени этнографиялық орталықта осы жобаның мақсаты мен міндеттерін түсіндіруге арналған жиын болып өтті. Аталмыш шараға Қазақстан Республикасы мәдениет министрлігінің өкілі, философия ғылымдарының докторы, мәдениеттанушы Наурызбаева Альмира Бегет қызы қатысып, жобада көрсетілген бағыттармен таныстырды. Біріншіден, азаматтардың рухани өнегелі бағыттарын, жаңа қазақстандық патриотизм рухтардың тұрақты жүйесін қалыптастыру. Екіншіден, отандық мәдениетті әлемдік мәдени кеңістікке біріктіру, өзімізді ұлттық брендімізді қалыптастыру. Келесі, бәсекелестікке қабілетті мәдени ортаны және заманауи мәдени кластерлерді қарқынды дамыту үшін жағдайлар жасау. Мәдени саясатты іске асырудың принциптерімен, тәсілдерімен міндеттер көрініс тапты. Олардың бірі заманауи мәдени кластерлерді құру болып табылады. Кластер дегеніміз не? Мәдени кластер. Ол шығармашылық, білім және ғылым, экономика, бизнес және инновациялық технологиялар арасында өзара әрекеттестікті қамтамасыз ететін экономиканың шығармашылық секторы. Оның негізгі мақсаты – идеяларды ойлап тауы, және бәсекеге қабілетті сұранысқа ие өнім жасау, шығармашылық индустрияларды дамыту. Барлық шығармашылық бірлестіктің бизнес қауымдастығының мемлекеттің күшін біріктіру үшін Қазақстан Республикасы президенті жанындағы мәдениет және өнер жөніндегі ұлттық кеңес құру. Жаңа мәдени саясаттың өзегі елбасы ұсынған мәңгілік ел ұлттық идеясы болып табылады. Ол Қазақстан халқының өзінің бай мәдени мұрасымен және шығармашылық әлеуметімен Қазақстан Республикасының 30 дамыған елдің қатарына кіру мақсатында ойдағыдай қол жеткізуге үндейтіні анық, деді өз сөзінде баяндамашы. Тұжырымдаманың басты мақсаты да көпұлтты мемлекеттің мәдени кеңістігін дамыту, бәсекеге қабілетті мәдени тілін қалыптастыру болып табылады. Сіздердің ұзақ уақыттан бері күткен құжатымыз, әрқайсымыз бұл құжатпен танысқан кезде бір өздеріңіздің армандарыңыздың осы қағаз бетінде құжат ретінде түсіп жатқанына үлкен бір қуанышта екендігімізді біз сезіп отырмыз, біліп отырмыз. Себебі бұл құжат ұзақ уақыттан бері бізге керек болып тұрған құжат еді. Мәдениет саласына қатысты бүкіл проблемалардың барлығы айтылып отыр құжатта, жобада. Одан кейінгі болашақта 2030 жылды біздің мәдениет саласы қалай дамытығын, қандай жетістіктерге жететініміздің барлығы нақты жазылып отыр. Жиынға қаламыздың ақсақалдар алқасының мүшелері, зиялы қауым өкілдері, кітапханашылар мен клуб меңгерушілері қатысты. Жиын қорытындысында қатысушылар өздерінің ой-пікірлерін білдіріп, ескертулері мен ұсыныстарын да жеткізді. Олжас Тілесұлы, Әбубәкір Анарбайұлы, Тұран, Түркістан.